Қазір көресіңдер. Алло. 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 Бұл Рахимов Ермек па? Иә. Сіз не, кредитіңізді төлемей Беріп кеттім, сосын төлеймін. Е, қалай сосын төлеймін? Сен үшін мен төлеуім керек па, не? Сенде уже просрочка. Айқайламай сөйле. Э, мал, ты мне не Жынды ма, указ, как с бірдеңе тобой ма? разговаривать, понял? Как хочу, так и разговариваю. Сен неге кредит алып аласыңдар, потом төлемейсіңдер, офигели, что ли? И вообще, мен сенің қайда тұратыныңды білемін, түсіндің ба? Егер сен төлемесең, мен сенің үйіңе өзім А? барып аламын. Ты вообще знаешь, кто я такая? Кімсің сен? Сен бүгін төлемесең, все, крышка саған. Түсіндің ба? Құдай ау. Майра, коллектор осындай болу керек, бірақ енді қатты кетуге болмайды. 15 000 теңге үшін ана байғұсты өлтіресің ба? Бірақ дұрыс. Барлығымыз Майраға қараймыз. Аха, Майрадан сабақ алайық, жақсы ма? Жұмыс істегендер болды. Алло, Владлен Ниязбеков па? Сіз кредитті неге төлемей жүрсіз?